Ерлікті дәлін іске саласындар, отанды қорғап қалған сан асылдар, жеңісте көш басшы боп барасындар, жүректе от боп лаулап жанасындар. Құрмет деген елің ардагерлерім менің деп мынау төрімізде отырған Сайфулла Мырзаев ақсақалға микрофон ұсынайық. Соғыстың кесебіне сол жерде тұрып айта беріңіз. Әлемді мына көпшілік соғыс туралы айтылатын болса әңгіме көп, бірақ оның бәрін айтып жатпайық. Мен мынау бірінші гвардейский танкіби армияда болдым, 11-ші корпусында болдым оның. Ал енді бірінші әдепкіде беларусский украинский фронт батутин деген командующим болды менің фронтым. Одан кейін конюх болды бірінші украинский фронтта. Одан кейін бірінші беларусский фронтқа біз армия түгелдей өтіп Жуковтың несінде болып, қол астында болып Берлинде соғысты мен өзім аяқтадым жеңіс бермен. Енді қиыншылық көп жерде болды ғой, соғыс болғасын оңай жоқ. Ана Сандомирский плацдар ма дейді. Мысалы мен 27-ші мотострелковый бригадада болдым. Мысалы соны ауысып тұрамыз ғой. Адам таусылғаннан кейін мына жақтан толық бригада ауыстырып тұрады. Анау папа линия күтіп, соны толықтырып, оларды біз ауыстырып тұрамыз осындай. Сандомирский плацдарм деген өте ауыр жер болды. Енді Берлинде. Берлинде мен аяқтадым. 45-ші жылы 16-ші апрель күні Одырдан Берлинге аттандық. Сол уақытта осы жақтан, тылдан 140 қыз барды прожекторменен. 140 қыз. Азанғы сағат 4-те наступлениеге шығатын болдық, артпада болды. Ана шыққан кезде 141 қыз прожектор қойып жіберді, соныменен Берлинге айдады. Сол енді қанша адам қырылып жатыр болса да, енді 1418 күннің ішінде 27 миллион адам өлген бізден. Азадан емес, есептеп қарағанда арасын 1 метрден қойғанда дүниені 2 мәрте айырылатындай адам екен. 1 метрден қойғанда. Сондай адам қайтыс болған. Сон енді кейіннен 34 жылдан кейін мен Мария Потаппамен кездестім. Осы жерде кездесіп, суретке түсіп, аудан кәжіде көрсеттік. 8 қыз қалдық дейді, 141 қыздан. 8-іміз ғана қалдық дейді. Осындай ғой. Соғыс айта беретін болсақ жыда көп, бірақ осындай қиыншылықтар бар. Соғыс болмасын, тыныштық болсын, заманымыз бейбітшілік болсын. Ал енді жастар ондай хайп көрмесін. Мінекей, ондай көрмей ендігі жерде. Одан мінекей бейбітшілік болсын, балдар құда қаласа емін еркін өсетін болсын. Біздің заманымыз шамалы қиындау болды. Біздің заманымыз ашаршылықты көрдік, одан кейін соғысты көрдік, одан кейін де ашаршылық болды. Кеше Брежнев ақсақалға дейін біз тойып тамақ ішкеніміз жоқ. Енді де жаңағы осындай болып келе жатырмыз ғой. Ол қиыншылық енді бұдан былай болмасын, соған тілеймін, болмауына тілеймін мен, болмауына. Алла акбар. Кинода біз көргенбіз, Берлинге үлкен-үлкен прожекторлар жарық беріп, біздің жауынгерлер шабуылға шыққан. Ал енді міне сол шабуылдың кейіпкерлерін жаңа Сайфулла көкеміз атап жатыр. Ал енді біздің аналарымыздың, қыз келіншектердің медицина саласында снайпер болған барлықтарыңыз білесіздер. Бір ғана мысал келтірді. Ал енді құрметті көрермендер, тағы бір сұрақ түсіп тұр. Соғыстың алғашқы фашистер шабуылға шыққан кезде қару жетіспегені рас па, екі мылтық бір жауынгерге берілгені рас па деген сұрақтар қойыпты. Осындай соғыстың алғашқы қиындықтарын естеріңізге түссе, қысқаша бір естеліктер айтып берулеріңізге болады. Арнайы шақырмаймыз, үзінді келтіремін деген ардагерлер болса сіздерге рұқсат. Әзірге ән тыңдайық. Сахнада соғыс жылдарында ән берген Папури, сахнада Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері Әбдірейім Өмір. Қабыл алыңыздар.
жұмыстар болды. Жақында ғана газеттен оқыдыңыздар. Сунахата каналының қалай қазылған Сырайын бүгіміз керемет жазды. Осындай ерлік істе жауырғанда болып жатты. Ал енді сол кезде жаңағыдай сұраққа жауап беретін ардагерлер болса, соғыстың алғашқы күндерінен естеліктер айта білген ардагерлеріңіз бар ма? Соғыс басталған кездегі қиын сәттер бар ғой, қару жетіспейтін. Осында сәттерден үзінді айтам деген, естеліктер айтам деген қарияңлар ардагерлер болса рұқсат. Ал енді сіздер ойланып отыратырыңыздар, бүгінгі кеш үш ұрпақ өкілдерінің кездесу кеші. Бүгін ардагерлерді құттықтау үшін және сол кісілердің ерлігін жалғастыру үшін Афган соғысында өздерінің әскери борышын өтеп қайтқан интернационалист жауынгерлердің атынан осы аудандық интернационалист жауынгерлердің төрағасы Серік Азнабаевқа сөз берсек деп отырмыз. Құттықтау сөз Серікке. Ду қол шапалақтау. Семьяларыңызда бақытты болыңыздар. Болды.